1000 теңге немесе тапсырма. Тапсырма. Точно? Да. Может, 1000 теңге бере саламын қазір. Давайте тапсырма. Точно? Қараңыз, тапсырма болса, бізге видеоға түсіп беру керексіз. Түсіп берсеңіз, 10 000 теңге беремін. Қандай видеоға? Оңай, Мирас Жүгінісовтің концертіне реклама түсіреміз. Давайте. Ақшаңызды сразу беремін. Хорошо. Міне, танисыз ба Мирас? Иә, бірақ Қандай өлең білесіз? Ну, «Зымыранды» білем. Айтып бересіз ба қазір? Қолымнан ұстап, ұшам десең алысқа, сезім зымыран қоштайды алысқа. Есіңізде? А, тут же концерт болады. Конечно, А, 7 да, қыркүйек бәсе. болады. Қазір соның рекламасына түсейін деп отырсыз. А, хорошо. Және Мирас сізді көретін болады. Жарайды. Достар, бәріңе сәлем. 7 қыркүйек күні өтетін Мирас Жүгінісовтің жеке концертіне сіздерді шақырамыз. Давай күлімдеп айтайық, күлкі қосып, потому что осы видео миллион жинау керек. Өтетін уақыты орталық стадион. Сөзі Алма. Өтетін орны. А, өтетін орны орталық стадион, қаласы Алматы ма? Өтетін орны Алматы қаласы, орталық стадион, 20 Басталу уақыты. Уақыты 20:00. Өтетін орны, уақыты дедіңіз. А, өтетін орны. Бүйтіп көрсетесіз. Ту. Сосын өтетін орны. Өтетін орны. Иә, А, иә, хорошо. Өтетін орны Алматы қаласы, орталық стадион, басталу уақыты 20:00. Кайф, кайф. Кештің құрметті қонақтары деп бастаймын ғой, иә? Кештің құрметті қонақтары Әлем мен Қазбек Құрайыш. Кім Бес. жүргізетін еді? Кештің құрметті қонақтары Нормально. Кештің құрметті қонақтары Әлем мен Қазбек Құрайыш, концертті жүргізетіндер Аңсаған мен Дәке. Билеттерді Кино kz сайтынан сатып ала аласыздар. Бір келіңіздер, бірге әндетейік. Аха, так, билеттерді Кино kz сайтынан ала аласыздар. Келіңіздер, бірге әндетейік. Или былай көрсету керек пе? Давай, давай, давай. Билеттерді Кино kz сайтынан сатып ала аласыздар. Келіңіздер, бірге әндетейік. Сонымен, достар, Ақботаны қолдап, осы видеоға комментарий, репост жасаймыз. Осы видео 1 миллион просмотр жинаса, Ақбота біздің концертке тегін билет ұтып алады. Мені қолдап жіберіңіздер, мен мына концертке барғым келіп тұр. Билейсіз ба? Аха. Болды, ана жерде билеп тастады. Все, все.